Воям казах! Воям казах! Свободу всем! Воим заключенным! Свободу всем! Воим заключенным! Свободу всем! Воим заключенным! Еркіндік, өзгеріс. Америкада құрылған біздің саяси оппозициялық ұйымымыз Free Kazakhs, еркін қазақтар. Біз бүгін саяси тұтқындарға бостандық атты шеруге шықтық. Біздің басты мақсатымыз Қазақстандағы қазіргі таңда ұры және сатқын билікті түбімен жою және соның орнына халықтың тікелей билігін орнату. Сонымен қатар біздің мақсатымыз осы қазақ елінің мүддесін қорғау. Бірлік, еркіндік, өзгеріс. Біз барлық халқымызды бірлікке шақырамыз. Өйткені осы жүйеге қарсы тұру үшін халқымыз бөлінбеу керекпіз. Біз ДВК, ЖУСАН, басқа да бір партияларға бөлінбеу керекпіз. Солтүстіктен, оңтүстіктен қазақ тілді, орыс тілді, оралман, қазақ, орыс, тағы да басқа ұлттарға бөлінбеу керекпіз. Қазақстан халқы бірлікте болу керек. Өйткені бірліктің негізінде ғана біз осы саяси, осы сатқын үкіметті билікті заң бойынша құлата аламыз. Құрметті отандастар, біздің сатқын үкіметіміз халықты бөлуде. Оның басты мақсаты халықты бөлу арқылы халықты әлсіз қылу. Өйткені әлсіз халық осы сатқын билікке қарсы тұра алмайды. Ылғи да жеңіліс табады. Сондықтан халқымызды бірлікке шақырамыз. Бірлік, еркіндік, өзгеріс. Құрметті отандастар, шерудің пайдасы өте зор. Және барлығымызды бірігіп шеруге шығайық. Өйткені көршілес Арменияда 11 күн бойы армян халқы шеруге шықты. Бейбіт шеруге 100 мың адам көшеде болды. Соның негізінде ғана олар өзіндегі сатқын билікті, диктаторлық билікті ауыстырды. Яғни шерулер арқасында. Және барлық әлемде шерулерге деген құқық берілген. Тек қана Қазақстанда ғана егер шеруге шықсаң, сені сатқын үкімет түрмеге жабады. Құрметті отандастар, мысалға сізге айтатын болсам, адам құқықтарын жалпыға бірдей декларациясында 1948 жылы қабылданған, сондағы 7-ші және 20-ші баптарында былай делінген: шерулерді, пикеттерді немесе демонстрацияларды өткізу әрбір адамның бөлінбейтін ажырамас құқы болып келеді. Яғни әлемде мақұлданған бейбіт шеруге шығу ол заңға қарсы емес, және жалпы халықаралық заңға қарсы емес. Сондықтан шеруге шығыңыздар. Шеру арқылы біз осы сатқын билікті ауыстыра аламыз. Бірлік, еркіндік, өзгеріс. Біздің диктатор Назарбаев бізге айтуда, 30 жыл бойы біз тұрақтылықты көрудеміз. Біздің экономикамыз дамуда, бірақ ол бәрі де жалған болып келеді. Бізде 30 жыл бойы тұрақтылық емес, бізде 30 жыл бойы кедейшілік, 30 жыл бойы жұмыссыздық, 30 жыл бойы бізде алдау ғана жүр. Сондықтан біздің өзгеріске шақыруда. Біз шеруге шығу керекпіз, осы жүйені құлату керекпіз, және халыққа өзгерісті әкелу керекпіз. Құрметті отандастар, біздің саяси тұтқындарды ұмытпайық, солар үшін көшеге шығайық, жүйеге қарсы бірегейік, және сол арқылы ғана біз елімізді дамыта аламыз. Рахмет сізге. Кузепа Джаукерова, Оксана Шевчук, Жайзирати Умелова находятся под следствием в связи с политической активностью. Задерживать многодетных матерей, поместить грудного ребенка в СИЗО без соблюдения соответствующих условий, не предоставив доказательств каких-либо нарушений, я считаю это преступлением государственных структур. Вынести обвинения против женщин, просто выражающих свое недовольство политическими структурами, это прямое нарушение человеческих прав. Я против правительства, нарушающих права человека. Я против режима Назарбаева. Требую освободить политзаключенных. Постандер! Бұл адамдар жиһатшылар ісі айыбы табылып, жаңа саяси тұтқындардың тізіміне ілікті. Бірақ та бұл адамдар саясатқа да терроризмге де ешқандай қатысы жоқ. Кенжебек Әбішев қазақ тілді белсенділердің арасында халық ақыны ретінде танымал. Сол 90 айында Алматы сотында Алмат Жұмабековті терроризмді насихаттады және
Мы призываем общественность, международную общественность и неравнодушных граждан принять участие в акции в поддержку политзаключенных. У нас нет доверия к судебной системе Республики Казахстан, которая находится под контролем режима. Просим поддержать всех. Также требуем освободить политзаключенных Арона Атабека, Мухтара Джакиса и других. Прошу поддержать всех граждан. Бастандык! Бастандык! Free all political prisoners! Free! Free all political prisoners! Free! Free all political prisoners! Free! Требуем свободы Мухтара Джакишева, один из самых светлых умов Казахстана. Обладал невероятными знаниями в области физики и химии. И был незаконно задержан с 2009 года и был приговорен к 14 годам лишения свободы. И с того момента в течение 10 лет находится в тяжелейших условиях тюрьмы. И сейчас болен, смертельно болен. И ему нужно, сейчас его нужно освобождать. Так что мы требуем свободу политическим заключенным, таким как Арон Атабек, Мухтар Джакишев. Вы все вместе должны освободить их. Арон Атабек, есть! Босандык! Макс Бухаевка! Босандык! Мухтар Джакишев, есть! Босандык! Макс Бухаев, 12-й мамыр, 1971 жылы Атырау қаласында дүниеге келген. Мәскеуде Бауман университетіне оқуға түскен. Отбасылық жағдай бойынша елге оралып келген адам. Ол Қазақстан үшін көп көмек істеген. Көп саяси тұтқындарды шығаруға, азық түлік бағасының көтерілуіне және ластануының себептерін шығарған. Және де ол депутат болуға көп депутат болғысы келіп халқы көмектесіп келген. Бірақ 2016 жылы Нұрсұлтан Назарбаев жерді шетелге шығарғысы келген. Бірақ 24-ші мамырда Атырау қаласында Макс Бақаев қазақ елін шеруге шақырған. Сол үшін 5 жыл бостандықта. Біз ел азаттығы! Біз ел азаттығы! We are free Kazakhs! We are free Kazakhs! We are free Kazakhs!